Құқықтар ұйымының арнайы бағдарламасы Ирма құйынан жапа шеккен Кубаға көмектеспекші аталмыш мемлекетке 6 миллион доллар қаражат бөлінбек. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының атқарушы директоры Дэвид Бисли мәлімдеді. Ол арнайы Гаванадан шалғай жатқан Хайманитас ауданына табан тірепті. Аталмыш аудан табиғат апатынан қатты зардап шеккен аудандардың бірі. Бағдарлама 650 мың кубалыққа көмек қолын созбақшы. Барша әлемдік азық-түлік бағдарлама Кубаның халқы мен билігі мен тығыз жұмыстанып жатыр. Қазіргі таңда азық-түлік алу үшін қыруар қаражат бөлу көзделіп отыр. Бұл халықтың сұранысын қанағаттандырады деп отырмыз. Бисла Мырза кубалықтарға қалай көмектесу керек деген сауалын кубалық мемлекеттік кеңесінің бірінші орынбасары Мигель Диас Канельмен ақылдасқан болатын. Біздер барлық саяси әртүрлі көзқарастарды ысырып қойып азаматтарға көмектесуді мақсат тұтып отырмыз. Егер кубалық билік азаматтар үшін керек делінген шараларды қолға алмаса, қара халықтың жағдайы мұнан да жаман болар еді. Мен мұнда Біріккен ұлттар ұйымының өкілі ретінде келіп отырмын. Ирма құйыны Кубаға төнген ең қауіпті қатерлердің бірі болып саналады. Аталмыш қауіп-қатер 1932 жылы орнаған еді. Окка құйыны елге қауіп төндірмеген болатын. Алайда екпіні қатты дауыл мен жауын шашын Гаванаға едәуір шығын әкелген еді. Кубалық бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауы бойынша құйынның салдарынан 4400 тұрғын үй қирап, он шақты азамат қаза тапқан. Ұлыбританиядағы террорлық қауіптілік деңгейі ең жоғары деңгейден төмендеді. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі мәлімдейді. Аталмыш мәселені Лондондағы метрода орын алған терактан кейін қозғалған болатын. Аталмыш мәселе Лондонның метросында орын алған терактан кейін қозғалған болатын. Өткен жұма күні қарбалас сағатта поездың вагондарының бірінде Парнос Грин аялдамасында қолдан жасалған жарылғыс бомба жарылған, оны пластмас шелектің ішіне қойып кеткен. Салдарынан 30 адам жапа шеккен, кейбіреулері аурухана керуетіне мінесін күйік шалумен танылыпты. Абырой болғанда мерт болғандар жоқ. Себебі жарылғышы толыққанды жұмыс жасамаған көрінеді. Парсонс Грин станциясына жасалған шабуылдан соң өткен жұмада полиция қызметкерлері операция барысында жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Ұлыбританияның террорлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету орталығы қауіптіліктің деңгейін төмендетуге шешім қабылдап отыр. Жарылысты ислам мемлекеті террорлық тобы өз мойнына алып отыр. Алайда аталмыш ақпарда Британияның атқарушы билігі еш растамайды. Аталмыш жарылысты ислам мемлекеті мойнына алып отыр. Себебі бұл оларға тиімді. Алайда біздің қолымызда тиісті деректер жоқ. Іс тергелу үстінде. Өткен сенбі күні таңертең қылмыстық істің бірінші күдіктісі қолға түсті. Ол 18 жастағы азамат, қолға түсіру Дувр портында жүргізілген. Себебі бұл жерден Францияға аттанатын мекен екен. Сол күні кеште полиция қызметкерлері 21 жастағы ер адамды қолға түсірді. Ол Лондонның батысында орналасқан Ханслу ауданында тұтқындалыпты. Сондай құқық қорғау саласының қызметкерлері Сан-Бейли қаласында егде тартқан екі жұптың үйін тінтіпті. Мұсылман рахинжалықтар қарулы қақтығыстан қорғану мақсатында Мьянмадан Бангладешке бас сауғалауға мәжбүр. Олар толық лагерге табан тіреуде. Алайда ол жердегі орындардың барлығы адамдардың көп шоғырлануына арналмаған. Бізде жаман жерде тұрып жатырмыз. Осында үш күн бұрын келдік. Бізге тамақ жетіспейді. Негізі өзім тамақты аз жеймін, ал өзім баламды қалай тамақтандыратынымды білмей әлекпін. Маған сүт жетіспейді. Үш жұманың ішінде 400 мың адам келген. Бұл Канберра тұрғындарының санымен тең. Біздің есептеуімізге сәйкес келушілердің 60% балалар, яғни адам баласының 230-240 мың бала деген сөз. Олар қауіпті жерде тұр. Оларға ешқандай жағдай жасалынбаған. Біздер барлық қолымыздан келгенде жасап жатырмыз. Алайда оның барлығы жеткіліксіз. Балалар білім алу керек. Олардың уақытылы тамақтануылары да қажет. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша 36 мың бір жасқа толмаған балалар бар көрінеді. Олардың 92 мыңы 5 жастан кіші бүлдіршіндерде тіркелген. Балалардың басым көпшілігі түрлі ауруға шалдығуы мүмкін. Босқандардың 52 мыңы аяғы ауыр әйелдер мен емізетін аналар көрінеді.
Миньямдық рахин жалықтар босқындардың ең көш-қон мәселесі бойынша көш бастап тұрған елдердің бірі. Гуманитарлық мекемелердің айтуы бойынша азаматтарға көмектесу үшін ресурстар жеткіліксіз көрінеді. Венесуэлдық бақсылар Сан-Кристобель қаласының маңында науқастарды қабылдап жатыр. Аталмыш шахар Колумбия мен шекаралас жерде орналасқан. Соңғы уақытта бақсыға келушілердің қарасы қалың. Бұның басты себебі елдегі экономикалық дағдарыстың салдарынан қажетті дәрі-дәрмектің. Науқастардың саны артып отыр. Дәрі-дәрмек жоқ. Бар болса да олардың саны шектеулі. Себебі дәрілердің барлығын Колумбиядан әкеліп жатыр. Олар өте қымбат, ал азаматтардың дәрі алуға ақшасы жоқ. Сол себептен олар еміздеудің басқа жолын іздеп әлек. Бақсыларға келушілердің бірі Эвелин Сигара. Ой жеткен псориаз дертіне шалдыққан, бүгін ол бақсыдан 4-ші емін қабылдауда. Дәрігерлерге барған тұста олар маған әртүрлі диагноз қоятын, ал дәрілерді сатып алуға кеңес беретін. Айтқан дәрілері қымбат, кейгезде тіпті оны сатып алатын ақшам да болмайтын. Сатып алған кезде де олар маған еш көмектеспейтін еді. Пандары деп аталатын бақсылар науқас емдеуде түрлі технологияларды қолданатын көрінеді. Олар адамдарды түрлі шөптерден шай қайнатып, жақпа майлармен массажбен емдейді екен. Кәсіби дәрігерлер болса, аталмыш емдім шараларын дұрыс деп санамайды. Олардың сөзінше, мәселені басқа жолмен шешу керек. Азаматтарды толыққанды емдеу үшін дәрі-дәрмектердің санын арттыруға жеттеген. Жергілікті базарларда кейбір шөптер сатыққа шығарылған, олардың кейбірін арнайы азаматтар тіпті сатып алуға кеңес беретін көрінеді. Алайда аталмыш дәрі-дәрмектердің ешқандай пайдасы жоқ. Венесуэлдің фармацевтикалық федерациясының дерегі бойынша қазіргі таңда венесуэлдық азаматтар 85% медикаменттерге қол жеткізе алатын көрінеді. Елдің президенті Николас Мадуро Біріккен Ұлттар ұйымына көмек қолын ұсыну туралы өтінішінде жолдап үлгерді. Аталмыш мемлекет бірнеше жылдан бері экономикалық дағдарыстың зардабын тартуда. Парижде полиция қызметкерлерінің наразылық шарасы өтті. Олардың басты талабы жұмыс жасау қызметін жақсартуды сұрайды. Наразылық шараға қатысушылардың сондай-ақ елдегі қауіпсіздік режимі орнаған соң қандай қиындықтармен кездесетіндіктерін жіп кетізді. Полиция қызметкерлерінің аздығынан біздер қылмыс орын алған жерге кешігіп барамыз, ал азаматтар болса бұны түсінбейді. Сол себептен неге кешіккенімізді әркез түсіндіріп уақыт жоғалтуымыз керек. Франция елі 2015 жылы төтенше жағдай режимін орнатқан еді. Сол кезде ислам мемлекеті террорлық тобы Париждің қақ ортасында оқ ашқан болатын. Салдарынан 130 адам қаза тапқан еді. Аталмыш оқиғадан соң полиция қызметкерлерін тергеумен шарасы барысында мүмкіндіктері көбейген. Алайда құқық қорғау саласының қызметкерлерінен талап күшті болғанмен олардың бостандығы шектелгеніне наразы. Франция полициясы соңғы уақытта шабуыл жасаудың бірнеше мәрте объектісіне айналып үлгерген. Маусым айында Елесей маңында қарулы қақтығыс орын алған еді. Салдарынан шабуыл жасаған азамат қаза тапқан. Абырой болғанда полиция қызметкерлері дін аман. Ал ағымдағы жылдың сәуір айында полиция қызметкерлеріне тағы бір мәрте шабуыл жасалған еді. Сол кезде бір тәртіп сақшысы оққа ұшып, екінші жарақаттанған болатын. Шабуыл жасаған қылмыскердің қарасы жойылған. Испан билігі Каталонияның тәуелсіздігі жөніндегі референдумды жоққа шығаруды жоспарлап отыр. Дауыс беру 1-ші қазанға жоспарланған. Жақында полиция үгіт-насихат жұмыстарына бастайтын қағаздарды тауып алып тәркіледі. Олардың жалпы саны 1 миллион 300 мыңға жуықтайды. Оларды Барселонадағы қоймалардың бірінен тауып алған. Полиция өкілдері соңғы аптада барлық редакциялар мен типографияларды тінту жүргізіп жатыр. Олар тек ұрандар жазылған қағаздарды ғана емес, сонымен қатар дауыс беруге арналған үнпарақтар мен жәшіктерді де тәркілеп жатыр. Билік бұл референдумды заңсыз деп есептейді. Алайда каталониялықтар бұл сайлауды қалайда өткіземіз деп құлшынып отыр.
Полиция бізге ештене жасай алмайды, біз көп біз, біз ешкімнен қорқпаймыз. Бірінші қазан күні бейбіт түрде жиналып, өз еркіндігіміз үшін, тәуелсіздік үшін дауыс береміз. Бізге полиция не істей алады? Біз тәртіп бұзып жатқан жоқпыз. Өзіміз бейбіт түрде дауыс береміз деп шештік. Біз демократия заңдылығына сәйкес өз таңдауымызды жасаймыз. Бар болғаны сол. Жексенбі күні Мадридте тәуелсіздікті қолдайтындар арнайы акция ұйымдастырды. Акцияны «Мадрид дұрыс шешім шығарады» деп аталды. Бұған дейін осындай бейбіт акция өткіземіз дегендердің шешіміне сотпен тыйым салынған болатын. Біз мадридтік тұрғындар каталониялықтарды қолдайтынымызды білдіреміз. Демократиялық заңдылықтарды пайдаланатын боламыз. Қазір Испан прокуратурасы тергеу жұмыстарын бастаған. Егер осы заңсыз сайлауға қатысқан шенеуніктер болса, олар бас бостандығынан айырылуы мүмкін, деді прокуратура өкілдері. Оларды билікке бағынбады және өз лауазымдарын асыра пайдаланды деп айыптауы мүмкін. Телевидение саласының үздіктеріне арналған Эмми сыйлығы өз иелеріне табысталды. Осымен 69-шы мәрте өткізіліп отырған салтанатты шара Лос-Анджелесте өтті. Бұл жолы «Рассказ служанки» және «Вице-президент» сериалдары үздік деп танылды. Ал драмалық сериалдардың үздік актрисасы аталымына Элизабетта Мосс лайық деп танылды. Ол осы «Рассказ служанки» фильмде бас рөлді сомдаған. Кино канадалық жазушы Маргаретта Эдвудтың романы желісінде түсірілген. Бұл романның кейіпкері мен үшін өте жан жақты көрсетілген кейіпкер. Бұл мен үшін үлкен құрмет. Бұл роман көп адамның өмірін өзгерткен роман. Ал осы үшін марапат алу мен үшін бақыт. Ал вице-президент фильмі үздік комедиялық кино аталымы бойынша марапатталды. Ал ол кинода бас рөлді сомдаған Джулия Луи үздік деп танылды. Ол марапаттан кейін өз режиссерімен бірге тұрып журналистердің сұрағына жауап берді. Егер билікте әйел адамдар көп болса, әлем жақсара түсер еді. Дейв, сен тек ренжіме. Әрине, сен өзгешесің. Телевидение саласындағы үздіктерге берілетін Эмми сыйлығының ер адам сомдаған үздік бейне аталымы бойынша Браун Стерлинг марапатталды. Ол бұл біз фильмінде басты рөлді сомдаған, ал үздік қысқа метражды фильм аталымына «Большая маленькая ложь» фильмі лайық деп танылған. Эмми сыйлығын америкалық телевизиялық компания табыстайды. Бұл телевидение саласындағы Оскарға тең келетін сыйлық деп есептеледі. Боливиялық Ирин Флорес есімді әйел бетіндегі ақтаңдақтардан құтылу үшін әдемі сурет салғызуды жөн көрген. Осылайша ол жергілікті сұлулық салонына келді. Бұл ақтаңдақтар әйелдің бетінде 20 жылдан бері бар. Қазір салон қызметкері ақтақтарда әйелдің терісімен түссіз бояумен бояу жатыр. Бұған дейін Ирин бетіне үнемі грим жағып жүретін болған. Алайда ол тәтті бөлкелер пісіретін цехта жұмыс жасайтын болғандықтан қатты ыстықтан гримі еріп кететін көрінеді. Бұл ауру екенін білемін және жиі кездеседі. Алайда кішкене балалар көбіне сұрақ қойып жатады, көбі бұл жұқпалы деп ойлайды. Ақтандақтар кез келген жаста пайда болуы мүмкін. Зерттеулерге сенсек, мұндай ақтандақтар әлемде жүздеген адамда кездеседі екен. Бұған қарсы дәрі-дәрмек жоқ, ал басқа ақтандақтар шықпау үшін қарсы жұмыс жасайтын да дәрі ойлап табылмаған. Ал Боливиядағы сұлулық салонының иелері осындай адамдарға көмектесу мақсатында түрлі татуировкалар сериясын ойлап тапқан. Алайда бетке татуировка салғызу өте қиын жүреді, қатты ауыртады, бірақ көбі шыдайды. Бұл терінің бетке қабатына салынатын татуировка. Осылайша беттегі ақтандақтарды жасыруға тырысамыз. Ал мына Крина Борда да сондай әйелдердің бірі. Ол да бетіне сурет салғызуды жөн көрген. Бұл жақсы бағдарлама, бірақ өте қатты ауыртады. Алайда бәріне шыдап бағамын, себебі әдемі болып жүргім келеді. Бірақ дәрігерлер татуировка жасау теріні жарақаттайды деп отыр. Және татуировкадан кейін қайтадан ақтандықтар пайда болуы мүмкін дегенді де айтып отыр. Бірақ Лас-Паса қаласының тұрғындары тәуекелге барып жатыр.
Мына бауырмен жоргалайтын жайбырақат таспақа соңғы 150 жылда құрып кеткен таспақалардың түріне жатады. Галапагистегі ұлттық саябақ енді оларды кері қайтаруды көздеп отыр. Біз таспақаларды қайтадан қалыпқа келтіргіміз келеді. Бұған дейін 5000 таспақа қалпына келтірілді. Алдымен қатып қалған мүсіннің сыртқы келбетін дұрыстаймыз. Бұл біздің адамдарға жасаған сыйлығымыз. Флорияна кезінде таспақалар көп мекендеген аралдардың бірі. Ғалымдар оларды бұл аралға 2 ғасыр бұрына келіп тастаған деп отыр. Енді 5 жылдан кейін флориялық таспақалардың көбі қайта оралатын болады. Ол үшін ұлттық саябақ барын салып жатыр. Кезінде осы саябақта 250 мыңдай таспақа болған, қазір өте аз қалыпты. Анджелина Джоли режиссер рөліне қайта кірісті. Ол Нью-Йоркте өзінің 6 баласын ортаға алып, олар алдымен «Менің әкемді өлтірді» фильмде ойнағалы жатыр. Фильм 70-ші жылдарды көрсетеді. Мен Камбоджаға осыдан 16 жыл бұрын келдім. Сол кезде мен халықаралық саясаттан хабарым аз екендігін түсіндім. Мен бұл елге не болғанын жөнде өте аз ақпарат білдім. Сосын осын зерттеймін деп өзіме уәде бердім. Бұл фильм камбоджалық босқын Лун Мун есімді жазушының романы желісінде түсірілген. Фильмде әке-шешесінен айрылған қызың тағдыры баяндалады. Сосын осы лагерге келіп өмір сүреді. Негізінен Анджелина Джоли Камбоджаға жиі келеді. Ол 2003 жылы өзінің алғашқы ұлын осы жерден асырап алған болатын. Ал 2005 жылдан бері ол осы елдің құрметті азаматы саналады. Керемет адамдар, керемет әртістер, мен Камбоджаға көп нәрсе қарызбын. Олым жанымда, мен осы елге көп жұмыс жасағым келеді. Анджелина Біріккен Ұлттар Ұйымының ерікті елшісі болып саналады. Ол Голливуд жұлдыздары ішіндегі қайырымдылыққа көп жұмыс жасайтын әртістердің бірі.